сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар сабағымыздың мақсаты тік бұрышты параллелепипедтің анықтамасы мен қасиеттерін білу және оны жазықтықта кескіндеу біздің айналамызда әртүрлі денелер бар олардың пішіндері де әртүрлі математика ең алдымен белгілі бір стандартты пішіндегі денелерді зерттейді экранға назар аударсаңыздар олар призма цилиндр шар пирамида және конус сияқты фигуралар бүгін біз осылардың ішіндегі бұрышты параллелепипедті қарастырамыз мысалы кірпіш қорап ғимараттар немесе басқа да денелер бұрышты параллелепипед пішінінде болып келеді қазір мен сіз отырған бөлмеде тік бұрышты параллелепипед пішіндес егер параллелепипедтің бүйір құрлары табан жазықтығына перпендикуляр ал табандары тік төрт төртбұрыш болса онда оны тік бұрышты параллелепипед деп атаймыз экранға назар аударыңыздар онда а б ц д а Б, б с д Б, тік бұрышты параллелепипед кескінделген оның қарама қарсы жақтары өзара тең және олардың ортақ нүктелері жоқ естеріңізге сақтаңыздар бұрышты параллелепипедтің қарама қарсы жақтары тең тік бұрышты параллелепипедтің жоғарғы және төменгі жақтарын оның табандары деп ал қалған жақтарын бүйір жақтары деп атайды тік бұрышты параллелепипедтің беті алты тік төртбұрыштан тұрады оның әр қайсысы тік бұрышты параллелепипедтің жағы деп аталады осы тік төртбұрыштың қабырғалары параллелепипедтің қырлары ал тік төртбұрыштың төбелері параллелепипедтің төбелері деп аталады ескере кететін жай тік бұрышты параллелепипедтің алты жағы он екі қыры және сегіз төбесі бар тік бұрышты параллелепипедтің әр төбесінде үш қыры түйіседі осы қырларды параллелепипедтің ұзындығы ені және биіктігі деп атайды біріктіріп айтқанда олар параллелепипедтің сызықтық өлшемдері деп аталады параллелепипедтің бір жағында жатпайтын екі төбесін қосатын кесіндіні оның диагоналі деп атаймыз тік бұрышты параллелепипедтің барлық диагональдары тең тік бұрышты параллелепипедтің диагоналінің квадраты оның сызықтық өлшемдерінің квадраттарының қосындысына тең яғни d квадрат тең а квадрат қосу b квадрат қосу c квадрат ал енді сіздерге келесі қызықты тапсырманы ұсынамын клоун өзінің жақтары 1 метр квадрат 2 метр квадрат 3 метр квадрат және 4 метр квадрат болатын тік бұрышты параллелепипед жасағанын хабарлайды сонда көрермендер оның сөзін соңына дейін тыңдамастан күле бастайды ондай параллелепипедтің болмайтыны бәріне түсінікті еді не себепті екенін түсіндіріңіз себебін түсіндіре алдыңыздар деп ойлаймын бірінші тапсырма бойынша бағалау критерийі тік бұрышты параллелепипедтің анықтамасын біледі Дискрипторлары тік бұрышты параллелепипедтің анықтамасын қолданады жауабын дәлелдейді енді параллелепипедтің диагоналін есептейтін формуланы яғни д квадрат тең а квадрат қосу b квадрат қосу ц квадрат формуласын қолданып келесі практикалық тапсырманы орындауларыңызды сұраймын ол үшін тік бұрышты параллелепипед алып сызғыштың көмегімен оның өлшемдерін жазыңыздар айналаңыздағы бір затты алуыңызға болады ол шырпы қорабы аяқ киімге арналған қорап шкаф немесе басқа да зат болуы мүмкін формуланы қолданып тік бұрышты параллелепипедтің диагоналін есептеңіз тапсырманы орында үлгісі слайдта көрсетілген екінші тапсырма бойынша бағалау критерийі тік бұрышты параллелепипедтің қасиеттерін біледі дискрипторлары затты анықтайды тік бұрышты параллелепипед пішіндес а ұзындығын б енін және с биіктігін өлшейді формуланы қолданады және шешімін жазады өткен сабақта біз сіздермен призмамен таныстық ал параллелепипед табаны параллелограмм болатын призма сондықтан параллелепипед призмаға тән қасиеттерге ие ендеше параллелепипедтің қасиеттерін қарастырайық бірінші параллелепипедтің қарама қарсы жақтары параллель және тең екінші параллелепипедтің диагональдары бір нүктеде қиылысады және сол қиылысу нүктесінде тең екіге бөлінеді тік бұрышты параллелепипедтің диагональдары өзара тең үшінші тік бұрышты параллелепипедтің диагоналіның квадраты оның сызықтық өлшемдерінің квадраттарының қосындысына тең материалды бекіту үшін келесі сұрақтарға жауап беріп көріңіздер тік бұрышты параллелепипед пішінде заттардың мысалын келтіріңіз тік бұрышты параллелепипедтің неше жағы бар тік бұрышты параллелепипедтің жақтарының пішіні қандай тік бұрышты параллелепипедтің неше қыры бар тік бұрышты параллелепипедтің өлшемдері қандай және оның неше төбесі бар сұрақтарға жауап бере алған болсаңыздар келесі үй тапсырмасын ұсынамын үш өлшемі бойынша тік бұрышты параллелепипедтің диагональын есептеңіз а 1 метр 2 метр және 2 метр б 2 сантиметр 3 сантиметр және 6 сантиметр в 6 дециметр 6 дециметр және 7 дециметр болатын параллелепипед сабағымызды қорытындылайық бүгінгі сабақта біз тік бұрышты параллелепипед деп қандай фигураны айтатынын білдік ол фигураның қандай өлшемдері бар екенін сонымен қатар оның қасиеттерін қарастырдық ежелгі грек философы саади былай деген екен құштарлықсыз оқыған оқушы ол қанатсыз құспен тең мен сіздердің оқуға деген жаңа нәрсені білуге деген құштарлықтарыңыздың бүгінгі сабақта ғана емес әрқашанда арта түскенін қалаймын сонда ғана өз қанаттарыңызбен жоғарға қарай самғай аласыздар тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар